Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Senin atın Kazımkan, senin atın Kazımkan, senin ismin Kazımkan. Ya halayık, büfemizin atın Kazımkan deyip koyan sözümüz erten ülken, er azamat bolsun deyip soğan ıstas kap koyduk. Sonduktan balamız kelecekte jigerli bolsun, kayratlı bolsun, elimizin ülken azamatı bolsun, kuttu bolsun. Ашқандағы ең маңызды, ең аяулы сәттердің бірі азан шақырып есімін қою. Қазақ балаға ат қою рәсіміне аса ыждахаттылықпен қараған. Себебі адамның есімі оның тағдырына әсер ететіні айқын. Ислам шариғаты бойынша баланың құлағына азан шақырып ат қою сүннет. Яғни пайғамбарымыз құп көріп жасаған ізгі істердің бірі. Байқасаңыз, қазақтың кез келген салт-дәстүрі ислам мәдениетімен біте қайнасқан. Сондай дәстүрдің бірі сүндеттеу. Бұл тамыры тереңге кететін қазақтың салт-дәстүрлерінің бірі. Сен қыз емессің ғой? Тай, сен Қажымқан батыр емессің ба? Қорықпа, масажы қандай болады? Бәрібір мұсылман баланың парызы, мұсылмандық деген Алла Тағаланың әмірін орындаушы деген сөз. Бисмиллахиррахманиррахим. Қорықпа дедім ба? Міне Қажымұханды сүндетке отырғыздық. Бұл баланың алдағы өміріне тікелей әсер ететін қазақтың салт-дәстүрлерінің бірі. Балаға жет атасын үйрету. Жет атаға дейін қазақ туыстық қарым-қатынасын үзбеген. Сондықтан жет атадан ол қыздарға үйленуге рұқсат етілмейді. Қажымұхан қазір есейген, атасы, әкесі жет атаның маңыздылығын үйретуде. Балам, Берхарам, сен енді үлкен болдың. Жет атаңды білуің керек қазақтың заңы бойынша. Ол жет атасын білмеген жетесі деп айтады қазақ. Сондықтан, мінекей сенің әкең Дәулет, одан кейін сенің атаң мен Қасым, одан туатын Ботан, одан Ботаннан туатын Мақұлбек, Мақұлбектен Міндетбек туады, одан Таласбек туады, Таласбектен Күдембай туады. Енді жетінші атаң Күдембайдан Балатбек тарайды. Білдің бе, осын жақсылап түсініп біліп ал. Әке, сосын кім дедіңіз? Сүткенже, Қажымқан балам. Әрғы атан, Ботан, Мақұлбек, Таласбек, Күзембай, Болатбек. Қайталаш кәні? Ботан, Мақұлбек, Таласбек, Күзембай, Болатбек. О, бәрекелді. Мінекей, сен біліп алдың, жеті атаны білген өте дұрыс. Енді мынау жеті атаңның әрі қарай, атаңнан әрі қарай қайтыс болған. Сол қайтыс болған аталарыңа қазақтың, мұсылманның әдеті бойынша сен Құран бағыштап, дұға бағыштау керек. Ол мұсылмандықтың белгісі. Ата-бабаларымыз солай істеген. Енді біздің дініміз мұсылман,
Peygamberimiz Muhammed, mağzamız bizim Abu Halife. Din yolunda bolu üçün adam imandı bolu керек, bilimdi bolu керек. Sol vaqtta ol jaqsı saqtaytın boladı. Mana bizim qazirgi vaqtta teris ket yolğa ketip qalğandar var. Olar anı saqalını sapsaytıp balağın kesip tastap jürgendir. Oğan ermeu керек. Qazirgi zaman bundan başqaça. Bizim dinimiz Müslüman dini qızıqışlıqtan emas, sabırlıktan, payızlıktan, parasatlıktan keletin bilim. Sonduktan aynalayın başka yolga tüspe, olsa halifanın mağzumunu çoğunda jür. Қазақтың кез келген дәстүрі ислам тармақтарымен тығыз байланса береді. Салт дәстүр, тәрбие, болмыс, адами құндылық. Имандылықпен өрнектелген адамның ғұмыры жарқын болмақ.